Елімізде мемлекеттің ғылыми әлеуеті туралы барлық деректер шоғырланған, біртұтас интеграцияланған және ақпараттық жүйе құру қажет. Бұл туралы Алматыда өткен жиында Ұлттық ғылым академиясының президенті Ақылбек Күрішбай айтты. Салалық ғылым академиялары мен Қазақстан ғалымдарының кәсіби бірлестіктерінің өкілдері ғылыми технологиялық даму бойынша бірлесіп жұмыс атқару туралы шешім қабылдады. Енді тәжірибелік жұмыстарға көңіл бөлінбек. Алдағы уақытта зерттеулерді, соның ішінде конкурстарды ұйымдастырудың жаңа форматы ұсынылады. Соңғы жылдары мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелович Тоқаевтың қолдауымен қазір үлкен өзгерістер болып жатыр. Біздің ғылыми саламызда ондай ешқашан да бұндай көмек болмаған. Енді біздердің ғалымдардың, академияның, жалпы мемлекеттік органдардың міндеті сол тиімді қаражатты тиімді жұмсау. Қазақстанның ғылымын тиімді деңгейге көтеріп, сол өндіріске жұмыс істеуіміз керек.